Жамбыл облысында жұртта қалғандай күй кешкен ауыл бар. Дала демес, дәл Тараз қаласының іргесінде тұрса да барыс келістен қағылған бесағаштықтар осығанын алайды. Өздерінің айтуынша, таяқ тастам жерде қалаға қатынастан қағылған. 2 жылдан бері ауылға автобус аяқ баспапты. Аудан әкімдігі мен қала билігі мәселені бір-біріне сырып отырғандықтан екі ортада жұрт жол азабын тартып отыр. Бес ағаштықтағы аялдама айқай-шудың сахнасына айналған. Автобусты сарыла күткен елдің сабыры сарқылған. Айтуларынша 2 жылдан бері қоғамдық көлік тоқтап, күндері жолай өткен көлікке қараған. Ал такси қызметі қалтаны қағып дәніккен. Күнде 600 теңге тауып бере алмаймыз. Садикке барады. Күнде 600 теңге бір баланы апарып келу үшін 600 теңге керек шес тойға. Біздер 600 теңге бере алмаймыз. Автобус қойсын, такси тоқтатсын. Ауылдықтардың арманы аспандағы ай емес, кәдімгі автобусты жүргізу. Болмашы мәселені айтуға беті қызарған ел, биліктің беті қалың ба дейді. Бұл енді үлкен проблема емес қой. Кішкентай проблемамызды шешетін облыс әкімдері, район әкімшіліктері қалай қарап отыр, ұят емес пе? Не қарап отыр ол кісілер? Бұл ауылда 570 түтін бар. Күн көрісі қаламен байланысты ауылдықтар автобустан айырған аймақ басшыларына аң-таң. Елді мекен Жамбыл ауданына қарасты болғанымен мәселесі Тараз қаласының әкіміне тиесілі. Сондықтан аудан басшылығының бар еңбегі қалаға хат жазумен шектеледі екен. Біз енді осы мәселені қолға алу туралы арнайы хат жолдап қойғанбыз. Енді ұйымдастырушылар біздің құзырымызға кірмейтін болғаннан кейін ол қалалық ЖКХ бөлімі өз тарапынан өткізуге тиіс. Осылайша әріптестеріне хат жазысып жүргелі біраз жылдың жүзі болыпты. Ал қала әкімдігі автобус жүргізушісі ауырып қалып орнына адам таппай жатқандарымен түсіндірді. Осылайша сенсаларда менсалардың кері келген мәселе қашан шешілері белгісіз. Оған дейін ел такси жүргізушілеріне жем болар түрі бар. Нұрай Нұрахай, Дәулетбай Нұрмахан, Информ Бюро, Тараз. Елімізде болып жатқан ең өткір шынайы өзекті ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, онда Информ Бюроның YouTube арнасына жазылыңыз. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыз. Сөздің шыны керектің барлық саны да осы жерде сақталған. Информ Бюро, ақиқатын айтайық.